Биылғы жыл Тереңкөл ауданы үшін жаман болған жоқ. Ірі қарасы 50 мыңға, ұсақ мал тұяғы 40 мыңға жетті. Оған мемлекеттік бағдарламалардың да септігі мол. Ағымдағы жылы аудан 5 тоннаға жуық ет, 37 мың тоннадан аса сүт өндірді. Ауданда ет-сүт бағытындағы 5 асыл тұқымды шаруашылық еңбек етіп жатыр. Солардың бәрі Агродаму сүт тауар фермасының тыныс тіршілігімен танысып қайтқан әріптесім Гүлсара Мәлікованың материалы. Федоровка селолық округіндегі Агродаму жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өңірдегі ірі шаруашылықтың бірі. 1650 ірі қарасы бар. Ет өндірісі үшін Қазақтың ақбас сиырларын ұстайды. Ал өңір бойынша сүт өндіруден алдыңғы қатарда. Күніне 7 тонна сүт шығарады. Ол үшін қожалық голландық голштейн және симментал тұқымды сиырларды асырайды. Две породы это голштейн. Бізде екі түрлі тұқым бар. Қара шұбар тістілері голштейн тұқымдылары және қызылдары ол симментал. Голштейндердің 108 басын біз 2018 жылы Украинадан әкелдік. Ал осы жылдың наурыз айында Чехиядан 190 бас симментал породасын әкелдік. Олардың бәрі 100% төлдеді. Бұлар солардың бұзаулары. Сиырлар сауылып жатыр. 2010 жылы іргесі қаланған қожалық 50-ден астам адамның екі қолына бір кәсіп беріп отыр. Жұмыскердің жартысынан астамы жастар. Сүт тауары фирмасы алдағы жылы тағы ірі қара сатып алып, шаруашылық іргесін кеңейте түсуді жоспарлап отыр. Гүлсара Мәлікова, Аман Байымбет, Ертіс Ақпарат, Тереңкөл ауданынан.